Бүгін облыстық полиция департаментінде 4 бірдей кадрлық тағайындау болды. Әуелі жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығы ауысты. Бұл лауазымды Әлібек Ғабдуллин атқарады. Ол бұған дейін қалалық полиция басқармасы бастығының бірінші орынбасары болған. Оның орнына жедел басқару орталығының бұрынғы бастығы Қайырбек Баймонкенов келді. Сонымен қатар Мағжан Шымабаев және Жамбыл ауданының полиция бөлімдеріне де жаңа бастық тағайындалды.